құрсын менің ешқандай қатысым жоқ қой. Осы қыз деген мені бес саусақтай біледі. Мен бір жаңа әдейі істеп, өтірік істеп, бір айдакерлікпен емші болған бар ғой сондай емшілер. Біз әлі бір келініміз деген менің емшілігіме қызығып бір күні мә емші боламын деп шошып кеттім, аяқ астынан сартабақтай болып. Құрсын емші болса енді бәрімізге солай қонғасып жара емдеймін дейін. Деп содан көрші үйде бір келіншек қызының қолына жара шыққан екен. Ол кезде мен қазір бізден судан жарада жазылып жатыр ғой. Соған жіберсем 30.000 теңге ақшасын қағып алыпты. Шошып кеттім. Ол кезде біз тіпті бергенін аламыз, тегін қараймыз адамдар. Мә жағамды ұстады. Мен мына роман жазып жатыр. СМС әкесін танытып келіп жатыр. Перизат роман жазады сосын. Ана ішіндегі шын екені көрініп тұр кәдімгі. Романда міне бір Ғалия қатын шығар, соны істеп отқан. Байы қайта-қайта келгіштеп жүрді деп еді. Содан беріп жіберіп отқан шығар. Мына тағы дуалап бастап дуалап тастаған сияқты мына. Сол келгіштеп еді, уже мына алжып бітті. Қайтты. Мықты шаршадым. Мана мен ана ненің менен дуалақсы келді. Мана ана ненің ішінде жатсам, ішімнен деген бірдеңе бұлт деп шықты ғой. Үші күн ұйықтамай жаман болдық құрсын. Мен айтам, Құдай кешір, Құдай өзі мына дуа сиқыр деген кезінде пайғамбарымызға дуалаған ғой. Мен айтам, бәле болды құрсын, түбімізге жетпесе болады осы деп. Енді бай бірдеңе болып қалса, мен бірдеңе болсам, енді өмірден озамыз ғой, енді дуадан озады ғой адам. Мен де бірдеңе болып қалады шығарын ойлап. Күн жаққа бір жақ аяқ қолым істемей қалды. Жүрегім шығар, сол жағым жұмыс істемей қалды. Енді жүрекке түсіп кеткенше қайта қойды шығарып жақсы болдым бүгін. Өз-өзіме келіп жылап кішкене. Жаман болдым бүгін. 2-3 күннен бері ұйықтамай қалдым. Бір жақтан сол жағым жұмыс істемей қалды. Аяқ қолым мұздап. Айтып жатыр, Перизат қоя қойшы, біздер ауырып қалармыз. Әкең болса тағы ауырып қалды. Мен ауырып қалсам, сосын енді біз кішкене қиындық көрдік қой. Кішкене рахат көрейік деп едік қой. Екеуміз қатты қиындық көрдік. Кішкене рахат көрейік, Перизат қоя қой десе, қоймайды. Масқара қоймайды екен. Мен айтам, қоя қойшы, қайтесің. Енді ондай жаман емес шығамыз, бар шығар, енді жамандығымыз ал бар болсын. Енді әр уақытқа тіл тигізбей ақ қой деп жатырмын ғой, қайтесің. Басқа нәрсе қоя қойшы. Өмір сүрейік та енді кішкене бай жақсы бәрі. Ештеңе де керек емес, айтып жатырмын ғой. Бір Ердоғанда жарайды, бала болса, балады сұрамайын дедім, келінге айттым, бала да керек жоқ. Алла тағаладан ұят болар, енді ақша берді ғой, бала бермей жатқан шығар. Ренжімейміз, жан жағымыздағы балалар бар ғой, жүр бауырларымызда, солардың рахатын көрерміз, тойына барармыз, томаға. Ердоған үйленсе, Ердоға әйтеуір ұрпағы жалғастырар. Ешқандай ренішім жоқ Құдайға. Бізге тыныш өмір берші, пикош деп жатырмын ғой, қайтесің. Біздер кінәміз жоқ қой, мен өмір күйеуім жамандап көрген жоқпын. Әкелерін жамандаған жоқпын, ешқандай. Қоя қой деп жатыр ғой, қой деп қоймайды. Бір түрлі болып кетті. Кеше бір кісі келіп оқып еді. Қой құрсын оқымай-ақ. Жайылқан ағашыма бар ғой. Мына қазақтың мақалысы бекер айтылмаған ғой. Адамның алдыда болма, артыда болма деген. Ошым керек емес, көзге түсіп ше, көз тиді ма әлде. Өзім жаман болып кетті құрсын тіпті. Миымызды айналдырып мына қыз. Мен күнде осы проблема бізде. Бейбарыс деген ақылды ғой, ер бала болса да ше. Өте ақылды. Нағызда шамал ойсыздау екен, қасыма келіп жақсы болдым құрсын. Бетімен кетіпті міне бір қызда. Біреуден бала асырап алып керек емес екен, өзімді басым істемейді. Міне бір бейбарыстар күтпеген қоймай. Кісінің баласы бала болмайды ғой. Ештеңе айта алмай асырап алған қызым ғой мынау да мен. Жақсылық істеп жүрді қыз баяғы. Күттейден алды мен туған бойдан. Документті аударған шешесі алып отыр ақшасы, өліп бара жатыр ақшаға есі кетіп. Жұттар деген пысық қойды. Білмеймін, солар жағады бірақ. Біздер біреудің үстінен күн де көрмейміз, ештеңе ондай жоқ бізде. Сонда да бізге еш нәрсе жақпайды. Шындықты айтып осындай халге түсіп отқан шығармыз, көп болса бәрі қарғап жаңағы. Алаяқтар, жемқорлар қарап отқан шығар менен. Оны айтпасақ тағы шыдай алмаймыз, әр уақыт қысып айтқызады ғой. Басымды қаяққа соқалармын мен. Кеше ойлаймын, осы жақта жүріп бір қаңып кетсем, келмей ақ қойсам Қазақстан. Бір Вьетнамның әйтеуір малын бақсам да күн көрерім әйтеуір. Тыныш өмірімді аңсаймын кейде. Бұндай өмірдің не керегі бар құрсын. Миымды ағызып мына қыз деген. Мықты жаман екен құрсын. Мен бір жаққа кетіп қалғым келеді. Күйеуім де бүгін ауырып қалыпты бейшара. Оңай емес қой құрсын ол кісіге де. Көп қиындық көрдік қой біздер. Беріп жатық қой, кеше мал істесақ та аяп жатқан жоқ құрсын. Соғымына дейін сойып бердік.
бәріне білмеймін, ешкімнің батасы да тимейді әйтеуір бізге. Соның баталар тисе осы балаларға тиісін деп жатыр ғой, бізге керек жоқ, осыларға айта берсін. Осылар түзеліп кетсін. Бейбарыс жақсы, Бейбарыспен Ақылай жақсы қыз. Келіннен көрдім рахат. Осы өмірде келінді жамандаған адам жек көремін мен. Қызымнан көрмесем де келінімнен рахат көрдім. Мама, үйге барғанда жүгіріп шығады. Алдым, қояды сен. Өзі қиындық көрді, одан денсаулығын. Соған түсінгесін сыйлайды шығар, оқыған көзі ашық қой біздің Ақылайлар. Намаз оқиды ғой, ол да бір адамдай, бірақ ешқашан бүйтіп не алмайды. Қайта мамасынан да мені қатты жақсы көреді. Мама деп мамалап тұрады, үйге барсам. Үйге барғым деп тұрады. Мен ешкімге күш алмаймын. Келіндеріме де күш болайын деп кетіп қаламын. Әр уақытта оңай емес, үйде ұйықтамай, берекетін шөтін алмай деп. Өзімді қаңғып жүремін, үйде көп болмаймын, ешкімге масыл болмайын деп. Қызым үйіне де бармай-ақ қояйын, осы керек емес. Мен мұндай адам емеспін, біреудің берекетін алып, өзіме өзім жүремін, оқысын, ешкімге зияным жоқ. Барсам да бесплатно жатпай, біреудің ақшасын беремін. Барам, тамағымды алып барам. Ешкімнің үстіне күн көрмеймін, осы жүргенде де еспен өзі артымнан келеді. Бүгін де ойдай адам танып қалып деген жақсы ғой. Жүргізбей жатырмын ерді. Ұялдым сосын. Батаңды берші, қолыма жетпей жүр деп. Ұялып бүгін батаға шақырып ұшыға алып еді. Ойдай ақша тастап кетті байқұстар. Сұрағанда жоқпын, бұрылып та. Өздері беріп кетіпті. Бай адамдар екен. Сонымен мына қыздарға айтып жатырмын, массаждарын төлей бер деп. Ақшаға да өліп баратқан ештеңем жоқ. Мен ондай ақшаның құлы емеспін. Өзім атында бір үйде жоқ, дымда жоқ, керек емес маған ештеңе де. Өмірде тек адал болып солай өтсем деймін. Ол намазды да мазақ қылмаймын. Не істейді ол намазды мазақ қылып? Оқитын адамдар өзі оқиды ғой намазды. Маған мысалы намаз керек емес, мен өмірім деген намазға келмейді. Намазды оқимын, мен ертең оның айтқанын істей алмаймын босқа. Не істеймін? Қазақтың дәстүрімен жүремін, өзімнің қазағыммен. Мен оқысақ қартайғасын оқырмыз. Жоқ, мен оқымаймын қазір. Ол қазір оққаннан кейін саған ойыншық емес қой. Мысалы бүгін бәрі қағбаға баратыр. Не бар? Мен қағбаға баратын құдіретім жетеді. Бармаймын мен. Құдайдың ойы саған ойыншық емес қой. Өзінің адамдары басын қолы бос. Мен ешқандай құдайға алғай істей алмаймын. Салт дәстүрімен жүремін. Қазақтың дәстүрі, әдебиет, тарихы. Мен ешқайқа айырбастамаймын. Көп болса от неге барғанда сол құдайға осы сөзімді айтамын. Мені қазақ қылып жараттың. Мен өзім дінім, өзімнің тарихым мен әдебиетімен күн кешемін деймін. Маған керек емес. Мен басқа ұлт бола алмаймын. Ондай болғанда мені басқа ұлт қылып дүниеге әкелу керек еді. Ол әкелмеді ма, мен ешқандай мойындамаймын. Өлгенше қазақпын деп кетемін. Басымды әруаққа да солай ешқандай қиянат жасамаймын мен. Бүгін сол кішкене қатты бірақ жақсы боламын. Бүгін өзіне бірдеңе ішімнен шықты. Бізде де дуалады деймін, оңбағандар. Ата-Нағылет үйлеріне жүгіріп шыққан ата-Нағылеттер нағыз Құдай жазаларын берсін. Сондай қылып істеп отқан болса, аямасын ешқашан. Құдай мен әруаққа бүгін жақсылап тұрып тапсырамын қазір. Маған сондай жасаған болса аямасын деп. Мына қызы бірдеңе істеді айтып отырмын. Тірі болып жүре берсін, қойсыншы. Ренжімеймін енді. Мен бір ойым бар енді, сол бала үйден екеуі жақсы болып кетсе деймін да. Қай күні өзіне өзім жақсы болып отырады, қазақи болып, асылда Ақылайлар сияқты жүргім келеді деп. Тым жақсы өзіміздің елдің балаларына шығу керек еді. Қандай күшті шалқардың балалары болды, аламыз деп. Мамалар, папалар қандай күшті болды. Қайдағы жоқ, тым үйінде берекеті жоқ адамдар ғой. Бір үйлеріне қонақ шақырып, табаққа иілдіп, қандай құда жекжат деп қатысып, шарқырап отырмай емес. Сол кемпір мысалы, жасы деген бәленбайға келген әйел ғой мысалы. Біреумен арпалысқанша. Шыным кетті мен вообще. Керек емес бізге. Мен кеше айттым, бұған керек емес саған деп. Көңіл күйім демалыс болмайды. Көрсана бейбарыс біздің уайымшыл ғой. Соған кішкене жүргім келеді. Ата көтіп бартқан ештеңем жоқ өмірге. Баламды аяйын бейбарысты. Баяғыда осы мәселеден бірақ шыға алмайды. Негізі былай 92-ге 60 келеді дейді ғой. Бірақ тіл көзбен дуа болса өмір сүрмейсің.
сол осы 49-ға жете алмайтын сияқты өзім 49-а кетемін ау. Негізі баяғыда бірақ ана көңіліме алып едім, бір Маргарита деген емші болды, Ақтөбеде мықты емші. Мен ол кезде әлі тек сынықшымын, ондай емшілік. Сол 49 мүшел жасында сол кісі қайтыс болды ғой. Мықты емші болды, біледі, Ақтөбенің бәрі Маргарита деген құра тап мен сияқты осындай балпанақтай еріншек болды, құлай күшті емдейтін болды, халық деген жаман жақсы көрді оны. Жаңағы современный осындай күшті кісі болды жайлы. Соның бүкіл клиенті маған келіп емделушілер. Сол кезде сол кісі 49 жасында қайтыс болған екен. Мен де сол 49-ға жетпеймін ау деп жүрмін. Жобамды байқап жүрмін. Ештеңе етпейді. Өліп бара жатқан болса ана бейбарысты оқимын деп. Баламды күнде күні тілеп жатырмын. Просто ана қиналады ғой бала, артында қалған кісілер қиналады ғой. Так вот не деген. Бәріміз баратын де ғой, ерте ме кеш пе, біреу ерте, біреу кеш. Ешқандай ренішім жоқ, Құдай тұр ғой, мен түн жолда жүрмін. Сол мүшелге, любой мүшелден өзім қиналып едім. 13 жасымда баяғыда тоққа түсіп, бір өлімнен қалдым. 25 жаста да бір өлімнен қалдым. 37 жасымда да бір өлімнен қалдым. Осы 47, 49 мүшел жасымда ятып. Ештеңе етпейді, ешқандай өкін. Бір сана бейбарысты ойлаймын. Қайтып алып үшке кезім. Бейбарысқа қиын болады ғой. Ана мықты не да. Балам жақсы да, жүрегін әзір. Өз пару сияқты өз кішкене. Мұна қыздың дымы кетпейді, бұның құрсын. Бұл қаншер қыз бұна жүрген. Оңбаған қыз бұл. Бұның да мұна ерке қызында дымы кетпейді, ол шешесі бар адам. Сол мен қиналсын, жалғыз балам қиналып қалады деп өзім ойым деймін сол баламды. Баяғыда осы 37 жасымда неде жаттым ғой, комада түсіп қалдым, комада жаттым. Содан больницада, реанимацияда жаттым. Содан келіп, ой ақша жоқ, ешкімге керек емес ғой. Содан қасыма отыратын адам әкеліңдер деп реанимацияда. Енді білмеймін, палаттың қайқысы әйтеуір сосын Айтгүл подружкам келіп отырған. Адамым да жоқ қой менің. Ешкім де болған жоқ. Қазір ақша көп болғанда қайын жұртқа да бәрі. Ол кезде ешкімге керек болған, бауырларыма да. Содан бәлсі келінім келіпті. Келінің адал болса, ана Гүлнұр деген папаның қолында келін жақсы ғой. Сол екеуі алма кезек отырған. Содан бір неде жүрмін, қайтыс болған сіңілім бар, 89 жылғы. Сол қолымнан ұстап алған. Екеуміз көбелік қуып жүрмін. Сіңілім әп-әдемі болып кеткен екен деймін. Шашы ұзын екен, жіберіп қойған. Соны менің қолымнан ұстап, гүлден гүлге секіріп жүрген, жан болады, арқасында несі бар. Мен де жап жатып кеткенмін. Күлген кезде дауысымыз қоңыраудың дауысы сияқты сыңғырлап тұр, жеп-жеңіліміз рахаттанып жүрміз. Содан мен тырқылдап екеуміз мәз болып сөйтіп не істеп жүрміз, ұшып көбелек сияқты бүйтіп. Сосын бір кезде арттан байым шығып қарады, ол кезде байым да кірген. Қайтшайшы, не істеп жүрсің? Қайт бол деді, жұмыс жасамайсың ба, ақша керек деп қойды үйге. Енді оғасқа ақшаны жақсы көрді маған жаңағы. Мен адам қарамаса үйде нан да болмай қалады, шырымды айтайын. Мен қасқа осы үйде наным табатын мен ғой, дүкенде сататын мен. Еңбек қой, кім береді саған? Жаман Чапайдың қызымыз осы, шофердің кім береді саған? Атамыз қойшы, өзі көп бала асырап, өздеріне салмайды олар не тош. Содан үйде бәлса жатқан тамақ та болмай қалған ғой үйде сол. Күнделікті ақша ғой менде осылай. Дүкен сатамын өлейін деп адам қараймын, ержанмен жұмыс істеймін, акиматқа барамыз, күннен түні осы ұйықтамау айтып онда да. Содан осындай бейнет көрген шешесін аямайтын таң қаламын ана қызын. Көзімен көріп өсті ғой сол. Содан жаңағы ойымды байым айқайлап жатыр маған. Епте алмайтын қатын не істеп жүрсің? Қайт үйге, тамақ керек үйге, ақша тап деп маған айқайлап жатыр болса, кинодағы бір индияның деген адам сияқты бір индийский. Тым қарамаппын, ренжіп бүйтіп бір қараны өтіп кетіп бардым. Бір кезде кішкентай, ол кезде бейбарыс кішкентай, 13-те ме, балам үлкен жігіт болып, балам айқайлайды, мама деп артымнан бүйтіп қарап едім. Қарасам, балам үлкен жігіт болған екен деймін, осындай күшті костюм шалбар киіп алған, ақ рубашка үстіне әп-әдемі болып тұр. Маған күліп, мейірімді көзімен мама сағындым, қайтшы деп айқайлап тұр. Мама қайтшы үйге деп. Сосын бүйтіп бір қарадым да, қайттан сіңілім қолына тартып өтіп барды. Жүр кеттік, әрі қарай барамыз. Барма, ояқ қызық емес, мынаяқ қызық. Барма деп тез. Тағы кетіп барды. Бір кезде ана балам тағы айқайлап жатыр. Мама деп бір кезде
иә. Соған бір кезде 3-ші рет айқайлаған кезде қарасам, балам әп-әдемі болып тұр. Қимай қалдым баламды қимай артыма қарап тұрмын. Анау жүрді тыңдаған қолын жіберіп қалдым да. Балама қарай бүйтіп жүгірдім деп ойладым. Сонда оказывается мен жаңа оянып жатыр екенмін ғой. Бір қап-қара мусор жерге бірақ кіріп кеткендей болдым. Салдыр-гүлдір етіп бірден ішіне кіргендей болдым. Селіп кетіп оянсам, оказывается ана келінім аппаратта жатқан келінім жылаған ғой, аяған шығар, әйел адам ғой. Сол жылап отқан ғой, сол бетінің ысы жасы бетіме тамғанды. Содан шошып оянғам. Шошып оянып бүйтіп сосын қуанып кеттім. Оянды деп бәрі жүгіріп жатыр. Сөйтіп аман қалдым. Сөйтіп балам шақырғаннан. Содан мүшелдің бәрін сұрап едім. Ана 13 жасымда мүшелде тоққа түсіп қалдым. Көмеміз деп өлік деп ойлаған ғой. Содан сіңілім үйдегі Гүлжанат кішкентай болса да жүгіріп барып үйден тоқты сөндірген ғой, бішақ терезеге шығып. Оның да бір теңіз бар, содан бірақ жан жоқ дейді денем. Сосын скорый келген, дәрігер келген, олай жан жоқ деген ғой. Содан жерге көміп, бір көрші үйде ауылда молда жоқ, бір молда деп өзі айналдырған. Сол молда келіп, сәбеттің уақыты келіп, оң жаққа қойғызайын деген ғой. Соны қарасам, 2 қолтығым жылы дейді. Ана сәбет қой, мына бала өлмеген сияқты, қолтығы жылы ғой деп. Көректі тоққа түскен бала ғой, кішкене жерге көміп қояйық деп мойным шығарып көміп қойып жерге. Содан тіріліп кетіппін қасқа. Содан бір қолымды. Бірақ содан кейін мен қатты биотогым көбейіп кетті. Алла тағала бәрін өзі дайындаған шығар деп ойлаймын сол өмірге. Емші болу үшін. Сол ғой маңдайға жазды да, мен ондай бір емші болып дымымды қоймай, адамдар айтады ғой, мен ондай ешқашан да Алла тағала көріп тұр, жолда бір емші болайын деп. Қазір әр уақытты көремін ғой. Бірақ та ретсіз ештеңе сұрамаймын да, ретсіз жұртпен бірге қазір тіреймін ғой, не болса да. Ретсіз ешқашан мен қорқамын, өзім көзімді көріп тұрғасын. Бірақ бүгін қатты ренжідім оларға да. Бірақ мана ішімнен қызық болды. Мана короче анам неге бардық, бірақ осы жолым жабылып қалды. Өткенде мына бірақ маған айтты ата ескертіп. В общем, бәрі оқиды ғой, енді бәрі де оқиды ғой, мен біреумен енді ұрысқанда жаңа шындықты айтады, өзі айтып жатады ол. Сонда ырыспала деген қатынмен ұрысқаннан кейін әйелмен ұрыстым ғой, содан кейін ана әйел мені оқытты ғой. Енді ақша көп қой да, қобыз тартатыны бар, бәрін аямай дуалап оқытты. Енді аяған жоқ мені. Жолым жауып қалды ғой, шынын айтайын. Кәдімгі келем деп тұрған адам келе алмай қалды. Келгісі келіп, бәрін көзін байлап жауып тастады ғой. Даже 1 миллион парақшама дейін жауып қалды ғой. Содан дуадан жолым болмай қалды. Сөйтіп ата айтты ғой, Бағдагүл сені жан жақтан оқып жатыр ғой деді аталар маған. Әлі келген жоқ олардың да. Ана не деді, бір ордалы жылан оқып жатыр деді, ордалы жылан дуаның. Аман қалсаң болар еді деп сөйледі маған. Бірақ өзіме оқысын деп сөйлеп едім, бірақ өзіме келсін бәріне болса да деп. Содан маған айтты, сен бірдеңе қылып Қарақалпақстанға жетіп ал деді ғой маған осылай. Негізі Қарақалпақстан киелі жер екен. Алдында бір әйел комментар, бір білгіштеу әйел жазды ғой. Бірдеңе қылып теріс ағызып қайтарған деп айтады, бірдеңе деп жазды бір әйел. Сол комментарий жоғалтып алдым. Мықты әруақ жазғызғандай жатты. Дәл сол сөзі маған бір аталар айтып еді. Білімді бір әйел жазды. Бағдагүл Қарақалпақстанның киелі жер ғой. Қарақалпақстанның бірдеңесін теріс ағызған жер деді ғой. Киелі жер ол жер. Ол жердің әруақтары әлі оянбай тұр. Ол жердің әруақ оянса, спокойно тәуелсіздігін алады олар. Бәрін мына өзбектің әруақтары, өзбектің дуасы қатты ғой өзбектердің. Сол мынау мені өзбек оқытты ғой еще. Сол сөйдет ата, мына қазақтың емші өзбектің дуасымен оқып жатыр. Шымкент жақтағы дуалардың бәрін, емшілердің бәрі сол теріс оқу ғой, теріс. Құранды былай қарай оқыса теріс оқу болады ғой. Бақабис болып жүретін бәрі. Сол моланың бәрін тапап атты ғой бұлар. Бүкіл мына жаңа қобыз тартатын қатын бәрі дуа кеш қой олар деген. 362 әулиені бәрін тапады ғой барып. Енді кейде әруақтарда күші келмейді ғой дуаға. Бүкіл бір күні бірақ бір адайлар бұларды қуамыз да, негізі қуу керек бұларды. Моланы аралап, жаңа моланың басына бара беретін емшілерді, олар жақсы емші емес, олардың бәрі дуа кештір ғой. Бара беруге болмайды, біз де міне отырып қой, ретсіз бармаймыз молаға. Ол ретсіз бала беруге болмайды. Олардың бәрі дуа жасайтын емшілер, ана әруақты барып тапап жүр. Иә, ойына келгендерін жасап. Содан жаңа кісілер маған бейдет Бағдагүл, в общем, ордалы жылан деді. Сол күні деген сөз қызық болды ғой.
именно мә сол Қарақалпақстанға барғаннан кейін почти емге келген біраз адам өзіне өзі нан әкелді аямай. Бір 50 нан келген шығар, 50 кәдімгі шапқан нандар. Сосын ата күлді ғой маған. Мә Бағдагүл сенің менің ана адалдығым бүкіл жеріне алып шығады екен. Басын шайқады ғой. Мә адалдығың мықты екен деп. Сонда ана ақшаны өзімнен төмен санаған күнім өте көп қой. Түсінбейтіндер, мені танымайтындар айтатын әңгімесі ғой. Мен екіде ақшаны сөйтіп таң қалды ғой сонда. Құдайың мықты екен деді. Құдайың бөлек Бағдагүл сенді. Атаның өзі әр уақытта сөйледі. Біз саған көмектесе алмайтын едік. Нан көмектесті, соны нанның құдіреті шексіз, естеріңізде болсын. Мына жет нан пісіріп, көбіне нанға да сыйынған жақсы. Құраннан да жоғары дейді ғой нанның дәрежесі. Естеріңізде болсын. Үйде нанның қиқымын жерге тастау болмайды, нанды басу болмайды. Нанды жерден алдыңдан шықса көтеріп қою керек. Мен үнемі нанды мазақ қылу болмайды. Нанның киесі ұрады. Нанның киесі Құраннан да мықты. Жаңа кезінде бір қиындық тап болғанда Құранның үстіне шығайын ба, нанның үстіне шығып алайын ба дегенде бір әулие айтыпты ғой. Нанның несі мықты болады, киесі Құранға шыға ғой енді. Құранда киелі ғой дегенмен, бірақ содан жаңағы жет нан деген содан шыққан ғой. Жаңағы кейде бір жайсыз түс көрсең, қиындық көрсең, жет нан садақа берген жақсы дейді ғой. Жетісіне бір рет жет нан беріп тұрсаң да ешқандай оның еш жоқ. Сөйтіп сол нан баяғыда бір ордалы жыланға бір кісі байқамай тиіп кетіп, содан бүкіл жылан, ордалы жылан өше алмай қоймайды ғой. Бір ордалы жыланның баласын, ханзадасын өлтіреді ғой. Жыланның да ханзадасы болады ғой. Соны өлтіріп алады да, содан өше аламын деп әкесі бәрі шығады ғой мына ізінен. Содан бұғасқа қорқып, темірден үй салады, тесіп кетеді. Бүкіл жерге тығылады ғой, жыландар тесіп. Содан бұл бір әулиеге барғанда, әулие соңғы мүмкіндігің бар енді, соны бір қазанға нан жаптырып, соның ішіне тығылып отыр дейді ғой. Соның ішіне отырып тығылған кезде ана жыланды іздеп жүрген. Темірді тесіп нанға келгенде өліп қалған ғой, тиісе алмай, сөйтіп құтылған ғой. Сондай мағынада ғой ол деген, естеріңізде болсын. Сол Қарақалпақстан негізі киелі жер, ол киелі жер болмаса мені аталар бостан босқа апармайды ояққа. Мықты киелі жер ояқ. Сосын да қана өздерінің әруақтары, бұлардың әлі оянбай тұр. Бұлар әруағы күшейсе ертең тәуелсіздіктен спокойно алады. Мына әдейі өзбектерден оқып та отыр ғой дуамен. Жол бәрін шауып. Мен ана қайта-қайта барған сайын негізі бұлардың еліне қайта-қайта барам ғой, сол ашылады. Күндердің күні болғанда бұлар күшті болады. Өйткені мұнай шығып жатыр. Бұлар да мұнай шығады деп, мен атаның бір аяғында айтты. Мұнай шыққаннан кейін бұларға өздері үшін жабысады ғой, тәуелсіздік алып береміз деп. Өзбектерден қорқақ қой, ертең әкесін танытып өздері жүгіреді, тәуелсіздікке біз мойындаймыз. Өйткені мұнайды бөлісу үшін бәрі, мұнайдан дәм тату үшін. Сөйтіп тәуелсіздіктен алған жақсы ғой, по-любому тәуелсіздікке ештеңе жетпейді. Өзбектер деген ұялмайды ғой, мысалы беттері сазандай болып, кеше аэропортта самолетпен ұшып жатсақ, Қарақалпақстан тілінде дым хабарламайды ғой, өздерінің Өзбекстанда хабарлап өліп баратыр. Менің аузым дуалы, күндердің күні болғанда айтарсыздар, Бағдагүл ханым айтып еді, мә масқара аузы дуалы. Ертең мына Қарақалпақстанның жеріне мұнай шыққаннан кейін өзі-ақ Путин болмаса да Шутин келер орнына. Орыстар ақ мойындайды, тәуелсіздігін мойындаймыз Қарақалпақстан деп қатырады ғой. Сосын крышабайт ете берсін, пускай әйтеуір өзбекке жем болғанша өздерінің тәуелсіздігі қаншама елдің мысалы. Асықпау керек, мен аузым өте дуалы, бір-ақ рет айтатын адаммен өмірде. Бірақ қатты бүгін ренжігенім сол қызыма. Айтады ғой жаңағы, қарғайын десем жалғызым, қарғамайын десем жалмауызым деп содан айтылған ғой. Мен қазір ренжейін десем туған қызым ғой. Қатты ренжи алмай отырмын. Қатты бірдеңе деп айта беруге де Құдайдан да қысылам. Мана бір ай ренжігенмен айтам. Құдай енді мүмкін мен қатты бақытты болып кеттім ғой қазір. Соны мені сынап атқан шығар. Бәрібір Құдайдың сынағы болатын болып тұр көрінді. Бірақ жеңіл ғой менікі оның қасында. Әйтеуір намаз оқып бақабис болған жеңіл сияқты. Адам өліп қалған жоқ қой. Құрсынышы өз-өзімізге шүкір ете берейік. Енді шүкір дейді ғой сол өзі. Бұйырғанға қазір сол намазға қосайын деп тұрмын. Мен тек бір бас екеу болса екен деп тілеймін. Тек ерсін деген бәле емес. Бір жақсы адам жолығып, бүрліші болып, бір үйді бақытты қылса, сол намаз оқытпай өзі күйеуі. Мен кеше күліп мазақтаймын ғой, әзіл болсын, жылап жатқан күлейік.
мен айтамын жақсылап тұрып жаңағы кеше жыным келіп айтады, бұл енді чистый қыз ғой, таза қыз, бұған қиын болып жүр, болмаса перизаттың орнында басқа қыз болса кеше күттей тырқылып бүкіл еркек шығарып кетті ғой. Содан бұл деген ондайды көрмеген ғой, шошып кеттік қой. Құс мама дейді, мына еркектің бәрі менің соңымда жүрсек күйлеген өткізіп қой, маған керек емес деп. Сондайдан бұл болып кетіп тұр ғой. Бұл ана намысы да бар ғой кішкене. Байды әрі бері не істеп еді, бай келетін түрі жоқ, мен айналған қойықса болып жүр. Сол енді бір жақсы азамат бұны тауып алып тек рахаттанып өмір сүрсе болады. Адал келіншек қой, бұндай қыздар жоқ қой қазір, бірақ қазіргі қыздардың бәрі бұндай байлықпен деген. Әйтеуір қасымда ешкім свече ұстап тұрған жоқ дейді ғой, алағай мен бұлағайды салып жатыр ғой қазір. Мысалы арымен мықты ғой, бірақ қыз негізі арымен мықты ғой, сол арынан қасқа болып жүрген қыз ғой. Кеше күйеуім ойнағанда бір бала бар еді, соны таныстыр деп. Мен айтамын, жақсылап тұрып бір теңгесін бір тықса орнына келеді ғой деп. Ұятты ғой сөйдедім жасқанымда, енді қайтейін. Мен айтамын, өзі түзеп алады ғой еркек. Намаз оқытқысы келе ма, басқа оқытқысы келе ма. Бұндай адал қыздарға бір жақсылап тұрып бір жігіт жақсы көріп, бір сайман бір тықса орнына келеді ғой, қатын деген орнына келеді ғой. Содан кейін қазақшасы сол ғой. Енді өзі не істесе де күйеу бала шешеді, енді болашақ өзі біледі, біз араласпаймыз. Өзі ие болса болды, қатынына ие болса болды. Несібесі бар, үйі бар, күйі бар, кредитсіз, жұмысы бар. Өзі әрі қарай екеуі қалған өмірді құрады ғой, бірге жүріп істеген жақсы ғой. Біздер кіріспейміз, құрсын ол керек емес, маған тіпті ойбай бармас дедім. Сол қалада подушка көп құрсын, квартира көп, жатам ғой жақы бар. Ойбай тіпті рахмет, құтқарғанына қуанар едім, айналайын күйеу бала. Тастай бат судай сіңдер дедім, тіпті. Ой, бізде ондай жоқ қой құрсын. Әпі деп, без комментарий ғой. Сол енді жақсы болып кетсін, бүгін батадан тілейін деп жатырмын. Сол бар арманым осы, әйтеуір адам болып кетсе екен, керек емес, басқа ештеңе де маған дүниені бәрін ала бер деп жатырмын Құдайға. Рахмет тіпті ала бер, керек жоқ. Ештеңе де қызықпаймын ондай дүниемен. Осылай қыдырып арасында рахаттанып өмір сүрсем болады. Не күлесің, күлетін әңгіме айтып жатқан жоқ, не жағым күліп мәз болып жатыр. Солай өмір деген оңай емес, адал болыңдар. Маған өкпелейтін ештеңесі жоқ. Былай енді ырыспаларыңда жаңағы кейбір жақсы жерде бар шығар, бірақ әнеуір әйел гүлім деген қатын болды ғой бір. Сол қатын негізі маған болмаса солай болған нәрсе ол. Сол қатын маған хат жазды ғой бір күні. Ойбай жаңағы бүйтіп жатыр, үйтіп жатыр деп сол бізді ырыспала сөйтіп жатыр. Бұл да деген жөріктеуген жоқ қой енді. В общем, екеуі де оңып тұрған жоқ еді сол екеуінің несіне. Бір жағынан әр уақытта солай істейтін, бұл в общем тарқылдап күліп, қарқылдап күліп артық кетті ғой енді. Соны бір тәубесіне келді деп баяғы мені пайдаланды, не болса да әруағың бар, бәрі қосылып алып, кембің бар, бәрі қосылды ғой бұл жерде. Осы қатынды орнына қойып берді, ешкімнің орнына қоя алмады ғой. Бұның артында дөкейлер, түйелер тұрып, соған сеніп тарақыланды ғой бұл келіншек. Көп қой біздің Қазақстанда, бірақ ешкімді жеңе алмайсың, толып жатыр, мен жалғыз қалып жүрмін сол. Бәрі сондай, мына кеше шарлапат па, шарлаттан салып қойдық қой мана. Бізге деген қанша адам келді осы кісіден. Талай адамды түрмеге тығып, жылатып, еңіретіп балалар. Бүгін салып қойып едім. Біраз адам сақранат етіп алыпты, мен бере сақранат етіп алған. Шамалы болса да адамгершілік болу керек қой, жеме демейді ешкім ше. Ақтөбенің әкімдеріне аяп кеттім, үй алдым, бүгін бүкіл концерттеріне барып екеуі молодец. Солай жүру керек қой, енді жеме демейді ешкім, жей бер. Бірақ өлгенше құдайыңды ұмытып жемеу керек қой. Шамалы қанағат етіп еліңмен бірге отырып, енді әкімсің ғой, жыртық нәски ки деп жатқан ешкім жоқ қой, бала шағаңды бақ. Бірақ риза болып қалдым бүгін. Мына кім да солай ғой, Қызылорданың әкімін сөйтіп мақтайды ғой. Жұмысына маған болу керек қой, авторитет басы сол кезде. Ол президент болсаң да, мысалы бәріміз де президент сияқтымыз ғой, қасымыздағы жұмысшылар күшті жұмыс істесе кәдімгідей қуанып тұратын еді ғой баяғыда. Болды ғой бізде де кейбір күшті бар ғой қазірде, білмеймін, алдып кетпесе әйтеуір ана қазіргі Астанадағы Гүлшат деген қыз қатты жұмыс істеп жатыр ғой, масқара жұмыскер, адамға жаны ашып тұрады ғой. Сосын ақшаға не істейді, бір адал екен басқа, бірақ ана негізі менің ана інім бар ғой, Мери, ол адам таниды ғой. Ол менде емес, ол деген түрмеге барған өмір көрген жігіт қой. Гүлшатты мақтайтын еді ғой бейшара. Жақсы бала екен, көзі аман болсын. Не жаны ашып тұрады ше, ақшаны да тәшіштай қылып, ана үйді жинағанда да насобис жинайды ше, андай не. Сосын үлкен должностьта неде ақшасы бар келіншек қой, крутой келіншек. Бірақ андай сондай адамдар жақсы болады негізі, өмірде бар адамдар деген негізі айта береміз. Мына бар адамдар
текті болады көбісі. Негізі мен бар адамдарға көп тиісем, бірақ самом деле бар адамдар Құдай оларға көтере алғасын бақыт берген. Бүгін де мысалы мына Шымкент мен қарап тұрмын, бай келіншектер, аналардың бәрі оптовик крем сататын келіншектер ғой. Бірақ Алматыда крутой, өте қарапайым ұстайды өздерінше. Адам деген қысыласын, іші бауырыма кіріп, дымы қалмай, мені деген қатты құрметтеп жүр ғой. Мына кейбір көрем ғой, мына неде, көшеде көрем кейбір келіншектер менің батамды алып тұрып, байып, сәлем бермей, сені менсінбей кетеді. Шамалы ешегі суда өтіп кеткен кез ғой, саған береді. Сол кезде мен баяғыда бірақ аталар маған сөйтіп ескерткен. Құдай аясын деп көп адамдарды аяй берме деп. Көп адамдар бар, адамның жақсылығын ұмытып кетеді тез. Мына әйелдер көрініп тұр енді. Нағыз бүгін емге келіп етіп сұрағанда жоқ нағыз. $100 қойып кетті байғыз. Қайтеді оны $100 беріп деп ішіне ойлап жатырмын. 3 адам келді, 15 минут сап кеткен болып тұр байғызды. Қой құрсын қайтеді деп жатырмын, бірақ сонда да ұялды. Қасында әйелдер бар ғой, мына жерге келіп адамға, мен Аллах көріп тұр ғой, жолда жүріп, тіпті ақшаш емес, ана кісілердің ниетінен қорқып қарадым. Жақсы, дымы қалмай қасқа ана ер азаматы да сіздің адалдығыңызға, шыншылдығыңызға рахмет деп өздері бай болса да, жаңа менің қарапайым халықтың сөзін сөйлеп, кейде президент Тоқаевқа тиіскенімді кәдімгі басын иіп рахмет айтып жатыр. Сол ниеттерінен қорқып қарадым. Аллах тұр ғой, міне Құдай ақшасына да басыма ұрған жоқ. Бірақ келсем, мына екі келіншектен қорқып қалып едім ғой. Сөйлеп қаламады. Екеуі де енді бастық адамдар, кішкене ұят қой, менікі де енді. Өздерінің вилласына баруым керек екен, маған уақыт жетпеді. Мында кел деп алып қысып қалды. Мен бәрімізге ортақ қой, ол ұят қой. Рұқсат бірақ сұрадым ғой былай. Не істеп келген қорқып кеттім. Мысалы сасқамда $100. Ертең 2 күнге массажға десем, олар қоймайды. Қой керек емес деп. Мен айтам, қой еңбекті, бәріміз не іспейміз ғой, ертең массажға 2 күнге төлеп тастаймын мен осы ақшамен деп. Ұятпен жүреміз да, өмір бақи былай табынып әркімге ше бүйтіп қасқа болып. Сол ниеттерінен келіп тұр, келген кісілер, бек мынау кісі келмейді ғой, бар адамдар. Сондықтан сіздерге де айтарым, типті болыңдар, мына батадан ертең байысыңдар. Қачап көргенде көшеде сәлемдерің түзу болсын. Көргенде қачапсың, ой, міне Нұрсия келіншек кіріп жатыр, Иржан, өте жақсы қыз, солнышко, привет. Мен жыласам бірге жылап, халық бірақ жақсы ғой. Сосын мен әрбір міне отырған 133-36 адам. Бұлардың бәріне жақсы адамсыздар. Естеріңізде болсын. Мен оны неге олай айтам? Себебі жағы енді менің осы сөзімді дұрыс деп отқан әрбір адам, ол значит жақсы адам. Керісінше қазір мені жек көретін адамдар да өте көп қой. 50% Қазақстан қолдаса, 50% мені жек көреді. Сол 50% жек көретін адамдар, ол жаңағы сол адалдықты, сол жаңа мен айтып отқан бүкіл әңгіме, негізі мен дұрыс әңгіме айтып отырмын. Мысалы мен сіздерге жаңағыдай ақша, бриллиант деп, құлаққа алтын сырға деп, ондай арсыз әңгіме айтып отқан жоқпын да. Сондықтан керісінше сіздерге кішкентай бір менің көмегім, айтар ақылым, керісінше мені жек көрген адамдардан сақ болыңыздар. Енді жаман емес шығар, ол да бір все равно оның бір носы бар. Өйткені осындай сөзді сен түсініп тұрсың, ол неге түсінбейді? Значит, ода сол нәрселер жоқ деген адамгершілік. Все равно адамгершілігі бар адам шамалда ұяла бастайды. Кеше Гүлбеке де ұялды, рахмет, сразу есін жейді ол да. Бұл да адам баласы ғой, бұны да азған, оны кейде көре алмайды, оған да оңай емес қой, әркіммен сөйлесті. Бірақ есін жиып, кешірім сұрап, қайта ұялып қалды. Қой, ұят болар деп, өткені ұяты бар адам все равно ол қысылады. Ар жағындағы адамгершілігі, ұяты, оны бәрібір қойғызады, қой, ұят болады деп. Мен өзім солай ойлаймын. Сондықтан қазір бәрімізді баталайық. Мен де енді періште емеспін ғой, пендемін ғой. Менің де проблемам бар. Бүгін өлең салып қойдым ғой мана. Мен де шаршаймын, мен де жылаймын, мен де уайымдаймын. Мен бір күні ауырсам бір ай қоймайды ғой. Құрсын емші ауырамайды. Неге ауырмайды? Құрсын мен деген темір емеспін ғой. Мен де адам баласымын. Мен о дүниенің адам емеспін, бұл дүниенің адамы, менің де проблемам болады. Шүкір енді ондай проблемаға көп не қыла бермейтін адаммын. Жоқшылық, не, оның бәрі ештеңе емес қой, еңбек. Мен тек түсінгенім өмірде. Жаңа қарнымның ашқаны емес, құтымның ашқаны жыладым деп отырмын. Мен просто перизаттардың, бірақ берілмеу керек қой перизаттар деген. Что дінге де олай. Ол деген, Пекош деген бізді
өз көзімен көрді ғой. Мысалы ата анасының қадірін білу керек қой перизат. Ол ертең мен өлгеннен кейін барып қадірін біледі, ол 100% мен гарантия беремін оған. Бірақ ол кеш болады, ол адам бұл өмір бір-ақ рет беріледі. Ол адам деген бір сынса қайтып келмейді ғой. Адамды бір сындырып алса қайтып келмейді. Тем более мен жаңағы қалай деп айтуға болады, қиындық көрген адам ғой. Қиындық көрген адам, жұмысым да өте ауыр, қара жұмыс жасайтын адам. Мені өйтіп сындыруға болмайды ғой перизатқа. Мысалы, итакты мен халықпен жұмыс істеймін, оңаймыз ғой бізге. Досымыздан дұшпанымыз көп. Мысалы, дұшпанның алдына мені шығып бермеу керек қой, пикуштар деген. Мықты болу керек қой перизатты, что әруаққа тіл тигізгені қаттан алыпты. Мен ол былай құрсыш, әруақты серік қосып Аллаға әруақ деп, ана сай сүйегің сырқайды тыңдасаң да, мен қазір маған жіберген смс-терді сізге көрсетсем бар ғой. Ол өзіме, қара басыма айта берсін. Бірақ ата баба әруаққа тіл тигізгенде мен енді шынымды айтсайын шыдай алмаймын оған. Өйткені ол ата баба әруақтан көп болғысы жақсылық көрді ғой. Ләйлімді көтерерде, өзі білет 5 саусақтай бір стакан судан көтерді. Құдайдың құдіреті сонда деген, өзі ұялмай бетіп бір кетпей, сонда перизат өте ақылы аз келіншек, бірақ сонда перизат беті бір кеткен жоқ. Ойбай, біз күйігіміз күтініп жүрміз, күйік. Сонда көз байланып бөпе көтерді. Одан кейін өзі бала босанғанда деген, босана алмай атқанда әруақтың күшімен босанды ғой. Жамбасының бәрі шашылып қалды. Сонда да әруақ оны орнынан тұрғызып берді. Сондай жақсылығын қалай әруақты ұмытып кетіп, әруағы жоқ, Аллаға серік қосып, мысалы, үлкен қате сөздер ғой ол деген. Сосын ол жақсы, ол білім жоқ, ондай бір алып баратқан. Ол біздің тарихымыз, әдебиетімізде тұр ғой. Ол менен бір ойдан шығарып, үйде мысалы біз өзіміздің жеке отбасымызда мысалы әңгіме болса екен, бір сондай жиналып алып, күйеуін бәріміз жабылып, халықты алдайық, не істейміз, қайтеміз, әруақ деп айтайық, бір сондай әңгіме тема болса екен. Ол бұл жолға менің жету үшін қандай қиындық көргенімді, қалай ауырғанымды, бәрін ол бала деген 5 саусақтай біледі ғой. Мысалы кішкентай болса да көріп өсті соны. Ешқандай алдамшылық жоқ, сол шынның айтқан істеп жүрсін, дымымыз болмайды. Ол деген бүкіл халық Алладан күшті емес пе? Енді жын шайтан болса, Алла тағала өз ақта орнымызға келтіруге болады. Ол жынның шайтанның ешқандай қатысы жоқ. Қаншама адамның мысалы көз жасы ғой бұл, қуанышы қаншама, соны түсіну керек қой. Мысалы ол киелі, мысалы Пірбекет әулие, ол кезінде әулиелігі болған мықты кісі. Ол кез келген адамға қонбайды. Ол менің түріме қарамайсың, менің жүрегім таза, рухым таза болғасын, мына өмірге, мына әлемге келіп, Алла, бірінші Алла тағаланы қалаумен, екінші ата баба өзі келіп мені тауып алды ғой. Мысалы мен өзім барып бір мола аралап не істеген жоқ, мен білем ғой өзім жолымды. Пірбекет әулиенің құдіреті деген мықты ғой, масқара мықты бұл кісі деген. Сонда деген әлі есімде, Бекет атаның басында бір күні бір жігіт деген атаның басында ұялмайды ана кісі деген. Бір үшін біздің Совет өсте құдамыз тұрады, құдалыққа бардық. Содан құдамыз маған айтты, ойбай, Совет өсте ақын екен ғой қазір атаға. Ертең құдағай, мен сізді атаның басына апарып келем деді. Мен ол кезде Айткүлмен бір бардым да, содан барып көрген жоқпын. Сосын шақырмаса бармаймын атайын. Сөйтіп барайын деп сөйттім атаның басына. Бірақ ана құда түнімен 100 грамдатқан шаламаз таратыңыз. Қоқысын құда деді, мен мына сізбен бара алмаймын, атаны әруағын масқара аспанға келтірді аяғымыз дедім. Сөйтіп қайтам дедім. Сосын бір кезде адамдардың құдалықтар қайтайын бады, пойызға билет алмағанбыз ғой қайтарға. Без билет мінеміз, ол кезде без билетке мінейік десек, пойызға ревизорға айтып алмай жатыр. Содан құда ол абыройлы кісі, авторитетіне адам сояқтық. Анда телефон соқты, мында телефон соқты, бәрі айтып, біз ала алмаймыз, ренжімеңіз. Ревизорлар тексеріп жатыр, ешқандай ақша рөлін играйды, короче. Содан ана кісі айтты, ойбай, онда құрсын, жақсы кісі баяқ, бір қойды сойып тастады тек, мәсаған деп. Онда мен тағы қонақ қылам деп. Сосын мен айттым, қой, мен Астанаға жол жүремін, жұмыстарым бар, мен мініп кетуім керек, қалайда дедім. Сосын күлді, апарып тастаңыз пойызға мен деп, мініп кетемін, қазір бірдеме қылып, атаны әруақ қолдайды деп. Ана кісі мырс етіп кетті маған, қой құрсын, енді қанша әулие болсаң да міне алмайсың, ренжіме деді маған осылай.
ояқта деген жаңағы алмай жатыр ревизор. Сосын мен күлдім, әй жоқ аға мен мінем көресің дедім, кетіп қалдым. Құда бала апарып тастап барсам өзі күтті есігі мындай бүйтіп есіктен бүйтіп кірсем жаңағы заборынан ше вокзалдың қағалдым да бір не ашық тұр, ішіне кірген жоқ, сырт жағынан кеттім. Бір вагон ашық тұр, осылай пойыз келіп тұр екен. Сосын жаңағы бір әдемі жігіт, ұзын бойлы бір қаралы торы жігіт тұр, бүйтіп жан-жағына қарап. Сосын мен қасына жетіп бардым, айттым, саламатсыз, сіз мені Ақтөбеге дейін алып кетесіз ба, без билет деп едім. Жақсы, мініңіз деді, бүйтіп. Сосын мінейін деп аттым да, бірақ мен сонда да адалмыз ғой, бүйтедім, білмей тұрған шығар деп. Мен айттым, сіз ренжімеңіз, сіз білмей тұрған жоқсыз ба, жаңа біз құдалыққа келіп бүкіл адамдарды пойызға мінгізе алған жоқ, алмай жатыр деп, мен тыңдамай шығып кетіп едім. Ревизор келатқан күні сізге кедергі болып ұят болар, жұмысыңыздан айырып қалып, бала шағаңыз бар ғой, құдайшылығымды айтайын деп сөйдедім. Енді ала алмасаң ренжімеймін, құсына жұмысқа кедергі болмайын деп едім. Бүйтіп бір қарады да күлді маған, жоқ сіз маған кедергі болмайсыз, міне беріңіз, қазір мен сізге келіншегімнің несін беріп қоямын. Келіншегімнің атынан, билет сатып алып қойдым мен. Бірақ бір нәрсе сұрасам бола ма, не деп едім? Бұл кезде билет алдым, 4000, үшін билетті 4000 теңгеге алдым деді маған, боковой дейтіндей. Қазір мен сізге, маған тек 8000 теңге бере аласыз ба, мен 6-7 балам бар, бала шағамна айрығым жетпейді, бір күтте көмегіңіз болсыншы. Ревизор келгенде, бірақ мен жолдасымын деп айта салыңыз. Жолдасым деп айтамын, сіз мен жолдасымын деп айта салшы деді. Я дедім, сосын жақсы дедім. Қолына паспортын бәрін әкеп берді маған, келіншек ұстай тұрды, әкеп бересіз деді. Қолыма жаңа паспортын беріп қойды, билетін беріп қойды келіншек. Енді суретіне қатты қараған жоқ, ұқсай береді жаңағы, билетін береді, паспортын алады да жіберіп қойды ревизорлар. Содан 8000 бересіз ба дейді маған. 8000 емес, мен саған 10 000 беремін дедім, осылай 2000 қосып 10 000 бердім. Мен мінгізгенім оған. Сөйтіп мініп кеттім ғой. Содан жаңа үйде құда айтады дейді, қысқа мына кісі әулие мықты екен, әулие ма, жын ба, шайтан ба деп айтады. Мен қысқа мініп кетті мына кісі. Содан мініп кеттім, мінгеннен кейін бірақ мініп барады, бүйтіп артыма 3 рет қарадым дейді. Мен ана барам деп қайтадан стойт еткенмін. Ол мен ана кісі жаңағыдай 100 грамдатқасын ұялдым, баруға қорықтым. Сосын биден енді мас емес, бірақ сүрмас кешегім ішкенімен тұр. Сосын айттым, аға, не ата әруағынан айналайын, бір бекет әулеші ұрып, соға алмай баратырмын, қатты сағынып едім, соға алмай баратырмын деп сөйледім. Қатты барғым келді, ата деп бұрып кеттім осылай. Мен содан барғаннан кейін адам қарап Астанаға кетіп қалдым. Астанаға барғаннан кейін бір әйел звондап тұр. Бағдагүл түсіме әруақ ата кірген ғой түсіне. Бір бекет әулие. Кіріп ана әйелге айтыпты, сен ана Бағдагүлде менің әруағым. Сен соған емге барып, осы бір рак па, ісік па ауру кетіп қалады ғой. Дәрігерге анализ жоқ үштігер. Сондайынан біз жаздық сені. Неге сен енді сен Бағдагүлге барып, неге сен соны айтпағансың, рахметім. Енді сен Бағдагүлге бармайсың, менің басыма келіп зират етесің дейді ғой. Содан Әлшер открылся, пусть сыночек Әлшер откроется дорога. Әлшер балам жолы болсын. Содан қазір бата береміз, осы әңгімені артып 7 минут уақыт қалды. Содан бір кезде сіздерше сағат, бізде 12, сіздерде 10. Содан бір кезде жаңағы әйел шошып кетеді ғой. Бағдагүлге хабарлас, бір мал садақаңды беруге маған келесің дейді басыма. Ана әйел шошып ояды. Сол маған звондайды, телефон алып тауып алып. Короче, бұл әйел шивонка заводы бар бізде Ақтөбеде, байлар бір шірген. Содан маған звондап тұр, Бағдагүл қайдасың, срочно мен билетіңді бәрін алып берем. Мен атаның басына бар, мен сөйтіп ауруымнан жазылып едім. Сөйтсем саған барып сауықпын, атаның әруағы көмектескен екен маған. Мені шақырып атырсың деді, бекет ата деп. Соны ана әйел қорқып звондап тұр, сөйтіп түс көрдіңіз. Мен айттым, ойбай қысқан ағыл дейді. Сосын мен как раз Айткүл мені алдында өзім бір-ақ рет барып көргенмін. Біз шертпе арқылы бардық. Сосын бұл айтады, маған Ақтауға ұшып келемін дейді, самолетпен Ақтөбеден. Маған билет алып берді, мен Астанаға ұшып келемін. Сосын Айткүл жаңа подружкамен шықты. Мен білмеймін отыр сол кезде, ол Айткүлмен барғас. Айткүл бір таныстарынан телефон тауып берді, жаңа адамдар. Соларға звондадық. Салонға машина керек деді бұл әйел. Жақсы, күшті бір қымбат машинаңыз бар ма, салонға аламыз. Бар адамдар, көрші, ешқандай ақшадан проблема жоқ. Бізді апарып алып келесіңдер, садақа береміз. Ошым дұрыс болсын деп сөйдедік. Содан бір кісі, жақсы деді да, бізге машина берді астымызға. Содан машинасын алып алып, мен пойыз самолет ата сонда мен келем дегенім ниетіме көрдім да, жолымда ашып отыр.
соны әйелдер еске салып жіберіп тұр. Көрді әруағы қалай жоқ, әруағынан айналайын басым дейдім сонда әруаққа. Бүгін сол батам қауғыча мана бетпаққа қазір тілеймін. Содан атаның басына барды, күшті болып сираттадық, жолымыз тек айқара ашылып отырып, күшті новый 200-мен бардық, 200-мен. Ана бір шал алып барды, бірақ алып барады, мына кісі сөйтіп айтып берді, мен сөйтіп аян берді деп еді, артынан бұрылып қарап, енді әруақ ескертіп тұрғанда бүйтіп бұрылып қарады, сендер осы әулиелер-ақ бәле болды, атаның басына келіп ем жасайды, атаның басын келіп айту бірдеңе істейді, өше ем жасамаңдар. Өзіне ана кісі сөйлеп қой, енді былай атада айтқызып тұрма, бейшара иманды болсын. Сосын мен айттым, ол кезде мен жаңа істеп жүрген уақытым ғой, кішкене көп нәрсе қой, біз атаның басына емдемейміз деді. Мен құрсын ояқта десем, өзі емдейді деді. Ол айтты, барсаңдар, өзі емдейді әруақ сенде. Ол жерде ем жасауға болмайды деді. Шақыр деп. Соны барғаннан кейін бір әйел ізімнен қалмайды ғой, құдай, бір көргенсіз көп танып қалып, маған ұшық білмейдім, саған не ұшық керек, сен Қарақалпақстан кеші, Қарақалпақстаннан әдейі атаға келдің, не бар саған құлай істеп, әруақ ат жіберер, сен қатты қойшы берекетсіз деп қоймайды. Ізіммен айтам, мен өзімді атаға зираттап кеттім, мазамдалма деп. Содан жаңағы әйел мінген артта 150 кіммен келген, ол өсекшілде оғасыға бір жүрген. Бана менің екі апайым айтқан, біздер 30 мыңмен жалдап келдік деген ғой, жаңағы новый 150 кіні. Ол да ана шалдық екен кісі. Сосын мынау естіп алған маған келіп тұр. Бақтагүл, мына кісі бізді алдаған, 60 мың алды. Негізі 30 мың екен салонға деп. Мен айтып, ол кезде 30 мың көп ақша, осыдан 5 алды. Құрсын үндеме, сен деген рактан жазылдың ғой, құрсын 30 мың теңге, бай адамсың бар. Мыналарың неспеш шығар, қойшеш құрсын, құдай, сендерді қызық екенсіңдер дедім. Сендерге ақша емес қой, қоя қой дедім. Иә деді содан. Енді қонғысы келіп тұр, ана еше, осы жаққа қонып түнейім десем, мына водитель шал деген, мә, көргенсіз екен тіпті. Жоқ, түнемейсіңдер. Түнемей ақта қабыл болады, не керек түнеп атқан жоққа ешкімді деп, миымызды жеп қойды, осы шығамыз деп. Ана екеуі маған келеді, қайта мен айтам, құрсын үндеме, енді атаның басына айқай шығармайықшы, өзі көтереді, әркім мына өзі көтереді, не болса да. Құрсын шығыңдар, енді шық десе шығайық дедім, сол малымыздың етін жеп алдық та шықтық. Бір кезде ана 150-кедегі адамдар да мініп алды ішіне. Бір кезде біз жүріп кеттік, жаңағы 150-кі жоқ арттағы, жоқ келмейді. Сосын мына кісі мен артта өтеді, бейт бұрылды дейді, әй, әулесім ақ, ана арттағы менің машинам көрінбейді, қайда не болды деді өстіп. Сосын мен айттым, аға дедім, бүйтіп несіп, енді көрем кейде, өзі солай кейде. Аға дедім, сіздің машинаңыз что-то бұзылып қалған жоқ па? Бірдеңесін ашып, атаның қасында тұр дедім осылай. Ана кісі ішек сілесі қатып күлді, сосын маған айтты, құдай әулиелігіңе болайын, осындай әулиелерге өтірікші алаяқсындар тұмды қойған жоқ мен. Қайдағы әулие саған? Қайдағы сен, ол не деп бұзады? Ол 150-кі новый, смасыл, мынаудан новый. Мен ол водитель балам, анау жас бала. Қасыма әдейі серік қылып алып алдым. Ол машина деген мұрнына балта шаппайды, новый машина емес па дейді маған осылай. Мен білмеймін, аға солай тұр. Жүре берді, қалаған жоқ. Бір кезде жоқ, жаңағы ұшты келіп. Сосын түрі бұзылып кетті, сосын тағы сұрады менен. Ол кезде уже кетіп күлген жоқ, жайдап сұрады, не болды екен? Сен жаңа нағыл дедің, машинам жоқ, менің арттағы деді. Сосын мен айтым, аға дедім, ол машинаны күту керек пе? Онда кейін қарай қайтыңыз дедім, ол әлі тұр сол жерде дедім. Бірдеңесін ашып қойып, әлі тұр, дәл атаның қасында дедім осылай. Деп кейін қарай бұрылды, ана көп ұзап кетеді. Кейін қарай қайтып келіп келсек, қызықтың көкесі. Әруақ атты деген сол. Ана 150 деген бар ғой, енді мен ондай қылып дөңгелек жарылған бірінші рет көрдім. Прямо тюльпан қызып ашылып кеткен осылай, дөңгелек осылай тұр. Бұл гүл сияқты. Бақытты ол. Содан ана кісі үндеген жоқ, екеуі соны жаңа бала вообще білмейді екен, ашуда жаңа доңғалақты бүйту. Мұрын жұқып тұрған ғой, сөyle ашып қойып. Содан мына кісі келіп өзінің несімен ашып екеулеп. Дөңгелекті ауыстырып, несін салып. Сөйтіп атсақ, бір жаңа дөңгелек сынға жаңа бір қатын тағы жүріп кетті. Сен қатын, оңбаған қатын отыршы. Атаның бірдеңесі ұқсайды, дөңгелегің жарылған саған ескерту. Жоқ, көше еді қалаға бір қасын келші, құрсын ақтауға бір қасын. Мына жерде атаның қасында істеймін, бірінде қайта ажалың бар, өлмеген ана доңғалақпен ұшып өлетіндер. Отыршайсың көргенсіз деп бірақ отыра қалды қайта. Сол именно сол қатын отырған жерде шо жарылған. Сосын бір кезде сонымен түнімен ауыстырып, осым таңда бітіп 4-те ма қайттыған жерден. 4-те жылжыдық. Таң шығып кетқанда. Сосын мен машина ана кісі мінгесін айттым бірақ. Аға дедім, сіз әруақпен ойнамаңыз, тем более атаның ұрпағысыз. Сізге Бекет атаның әруағына не зиян көрдің? Мысалы,
енді ұрпағың деп несібеңді беріп жатырмыз, наныңды тауып жатсың, соншама шалмандап неге мына кісілерден 60 мың алдың? Машина 30 мың екен ғой. Үндеме. Мен айтып саған ата 30 мыңды берді ма, артық ақшаңды, жаңа дөңгелегің енді 30 мың теңге тұрған. Іске аспайтын, қилеуге де келмейді, бүйтіп қалған, тулпан құсап ашылып кеткен. Былай бүйтіп жаңағы құл қалайдар. Ол саған атаның ескертуі дедім, қайта ұрпағы болсын, сізді басқаша істейді, енді болмады. Сосын екінші дедім, бізді қондырмайым деп неге мазамыз, ана пойызға адам күткісі өліп баратыр, алмауыз. Мен айттым, мына кісі сені 60 мың төлегесін, Құдайдан неге қорықпайсың, неге қондыртпадың? Бәрібір қонды ғой, 4-те кеттік анжеде. Машинаның ішінде түнедік сол жерде отырып. Мен айттым, сен әруақпен ойнаған екенсің, сен шал дедім, дымы оған жоқ. Ана баяғыда карантин уақытында келгенімде ата ренжіп еді осындайларға. Менің басымда өзімнің, мен құсап осы мен жылап отырмын, осылай жылады ол да атаның әруағы. Қарғайын десе өзімнің адайым дейді, өзімнің кәдімгі бір ұрпағым, қаным. Қарғамайын десе істеп тұрғандарын қарашы деп сонда. Ана атаның басын деген тек неге саудаға айналдырған ғой, кәдімгі бизнеске айналдырып қойған. Құдайдың светін жағып қоймай жарқырап атадан мынадан ақша түсіп жатқанда өліп барады бүйтіп. Мысалы соның мен соған әруағымен атайын десем дейді, өзімнің ұрпақ. Мен құсап отырмын, мен де мына жылап отқан жоқпын ба. Өзімнің туған қызым болса әлім келдім. Басқа біреу оған шляпасын былай қарай қайырып жіберетін едім. Сондай ғой, мысалы ата баба әруаққа оңай емес қой. Бізді ұрпағымыз ғой, бәрі мына бетімізбен кетіп жүрген ата баба әруағымызды өзіміз мойындамай, арабтар неге байып жатыр? Арабтар өзінің ата бабасын сыйлағасын, Құдай да оларды сыйлап жатыр. Бізді Құдай не деп сыйлайды? Өзіңнің әке шешеңді жылатып отырсың міне. Өзіңнің ата бабаңды жоққа шығарып, арабтар әулие, арабтар күшті. Ол араб, конечно, мен баяғыда көргенмін. Содан кейін бұлардан мен кібіртік алып қалдым шама. Сонда ата айтты, Бағдагүл, үндеме, пайғамбары Құранын ғана аламыз, намазын. Қалған тарих, әдебиет өзіміздікі деді. Қалған бұлар керек емес деді. Бұлар тыңдасаң деген Патима анамызға тағызым дейді. Мысалы, Патима бізге не? Патима не қатысы бар бізге? Бізді туған Патима емес қой, құрсын. Патима емес қой, бізді әжелеріміз ғой туған. Патиманың ешқандай қатысы жоқ. Патиманың туған су өзінің арабтарына қатысы бар. Мысалы, қазақша су. Тек пайғамбарымыз жаңа туған шешесі болмаса, Патима, Сатима оның әйелдерін бізге не керек бар құрсын? Жаңағы досы, бірдеңесі деп әйтеуір қуып кетеді осы арабтарың деген. Сосын деген қай күні мен негізі бізді улап жүр бұлар дінмен. Өткенде мен Дубайға барғанда өз көзімен, өз құлағымен естідім. Бір ауыз өтірік болмас, Құдай да ренжімес. Сонда мен біз араб түрік соткасымен бардық. Ана арабтың тәкаппарлығында шек жоқ, шек емес, әшейін нешесіне араб шек болса, вообще шектар шекілдап қалған бірдеңе ғой. Жаман тәкаппар екен ана бала деген. Еще менің күйеуім оны айналып, бірінші күйеуімді менсінге жоға перет құсап. Артынан өзінің несі ашылды жайлап. Тыңдасақ, орыс несі бар екен, зина жасап сонда. Орыс любовницасы бар, орыс қыз. Сонымен сөйлесіп бәтті деп. Үйінде екі қатыны бар. Қарасаң сол бізді тасып жүр, мұрны шеректей болып. Мен де тек айттым, ешқандай бізге шалқаймасын, дедім, саған біз жұмыссың. Араб болсаң жөнің арабсың, бізде араб. Мен асырап отқан сен ба? Мен саған машинаға такси болып кел деген жоқпын дедім. Короче, бізді алып кетуге түрік соткамен келіп тұр, бесплатно келген жоқ, біз бәленбай ақша төледік. Еще Дубай деген қымбаттап кеткен. Сафариға апаруға бізді. Содан жолда енді туалетке суға тоқтағысы келмейді. Менің байым айтса, мен байым деген сосын бір сүмірейіп қалған, білмеймін, басын. Баяғы бай жоқ, мені қорқытады. Мен қорықпаймын, айта оның қасында. Мен байдан қорқам, бірақ мен аналардан қорықпаймын. Тоқта десе, анау бүйтіп қарап, кішініп бұған не істеп тұр, жақ ауларып қалып, мойны да ұзын екен, өтер. Сосын мен дедім, орысша түсінбеймін дейді бізге. Мен өтірік, сонда өтірік айтып отыр. Қалай араб, қалай мұсылман, сонда орыс қызбен сөйлесіп тұрмыз. Бізге өтірік істеп отыр орыс. Сосын айттым, что, понимаешь или нет? Сейчас тебе тогда ударю дедім басыңнан. Тебе түсініп қалып бір ұрам деп едім, мәңдейден салып жіберем деп едім. Тебе сейчас дам тогда удар деп едім, какой-то хороший. Сразу түсініп қорқып кетті. Мен айттым, а что, понимал уже, да? А что ты понимаешь? Не понимаю дедім ол жаға. Тебе говорю, мне хочу, в общем, писать, в общем, сиень в этом, потом отсеем. Туалет надо мне. Останови прямо, и вода хочу еще пить. Ты же несчастный таксист, боқтан, мен подан басылатын, блядь, дедім осылай. Остановись, блядь, дедім осылай. Қорқып кетті анау дедім.
көз келіп конечно болып қалды. Сонда менің күйеуіммен әңгіме айтып бір кезде отырып. Айтам, бұлар қорыққанын сыйлайды дедім. Бұл ана араб деп, ана арабтың заңы жаман деп әбден тықпса, арабтың заңы жаман дейді ғой негізі бұлардың. Бұларға тиіссең аямай дейді. Мен айтам, аямасын, әкесінің түрмесін көріп қайтайын бұлардың біржолата. Ойбай, енді арабты басымызға шығарамыз ба? Ақшасын төлеп тұрып қой жаман сасықтарға. Делать нечем дедім. Енді бұтымызға сеп қоймай жамай ішінің ішіне. Тоқтамайды. Сафариға қайда екенін білмейміз. Туалетке де кірмегенбіз ғой қасқа. Содан тоқтады. Туалетке кіріп алдық, су алып алдық. Мындай заправкасы бар екен өздерінің. Дөңгелектерін желін шығарды. Сол жерден. Сонымен кетті қайда. Содан жымбылдан арап. Ой, мен ондай кездерде есемді жібермеймін. Біздікі заңы қатты мені түрткілейді. Заңы қатты болса мен алып кетеді ғой, қолымды қайып, сенің қандай шаруаң бар, алып кетсін, қазір көрсетемін дедім. Тіпті маған десе түрменің түбінде ішерсем де арманым жоқ. Енді арабтан қорқып өтпейтін шығармыз. Содан қайтарда менің күйеуім шиқылдап екеу. Жаңағы қатынның суретін көрсетіп өліп барады сол арабтар. Сондай адамдар ғой, ол айта береді, мұнайдан ешкімді байымайды. Сол мына Қағбаға барып қаншама біздің қазақ бүгіндері снекерс жанары кетіпті. Бәрі сол бәйренбай ақшаларын алып сояққа келіп, не бар мысалы Қағбаға барғаннан сен сиркілдеп еді снекерс қатын, снекерс жанар қатын деп бір қара қатын олда бір. Ертең дискотекаға барады, анаған баратын сөйтіп құдайды мазақ қылсын. Не бар саған, не бар? Мысалы қажылыққа барғаннан кейін сен уже бір үңгірде отыруың керек қой, үңгірде қазақшасы. Ол деген саған ойыншық емес қой, адам деген үлкен қолыңнан келмейтін нәрсеге жүгіре беру болмайды ғой. Ол қажы болғаннан кейін сен еш қайыққа бармай, саған ол дискотека авария ғой жүрген. Ыржаң етіп бір-біріне не сыйлап кешегіді көріп отырып қана қай күні бір нені ашық болсам Қағбаға бір-біріне қажылық сыйлап жатыр. Ана қажылықты қарасаң не бір ойыншық сияқты маяғында билеп жатыр тасырлатып. Ол қажы болғаннан кейін сен өмірден баз кешесің уже. Саған ойыншық емес қой қажылыққа бардың ба, сен уже күні түні құлшылықта болуың керек. Түнгі сағат 3-тен бастап намаз оқи бердік. 1-2 сағат ұйықтап алып. Ол енді сондай адамдар оған бару керек, мыңнан да бір, миллионда бір. Бостан басқа тек арабтар тек өтірік бәрін байыту үшін қазір деген бүкіл нені алып тастаған ғой бұлар заңның бәрін. Бұрын деген ойбай кішкене имандылық еді ғой. Ой, қазір көрінген дурак. Баяғыда күйеуімсіз әйелдер бару болмайды еді. Қазір бүкіл қатын жүр. Байы жоқ қатын. Мысалы анандай бай өлген қатындар болса да саған бару болмайды. Нағашы бір ағаңмен, туған ағаңмен или бару керексің да, ояқта әйел адам жалғыз жүру болмайды. Қазір әйелдер түгір ояққа голубойлар баратқан жоқ. Міне голубой ма? Міне еркек шоралар мен қыз текелер барып отыр қазір. Қарап отырсаң. Сол мысалы қыз теке мен еркек шораға не қажылық керек? Олар деген енді құдайдан безіп жүрген адамдар ғой, мысалы қазақшасы. Не ұл болып, не қыз болып. Мысалы солар деген өткенде видеодан қарасаң, соның бәрі как не туалет құсатып тастаған, ол жерде ешқандай имандылық жоқ, айта береді ол. Сондайлар ғой, мынандай қыздардың бәрін басын улап, клиенттерін көбейту үшін. Керек емес, біздің қазаққа тек қана салт дәстүрінің өзінің үлкен тәрбиелік мәні бар ғой. Мысалы, әке шешеңді сыйла дейді, ол менің батам. Мысалы, қабыл болу үшін әке шешесін сыйлау керек адам. Ата-анаңды сыйламай ешқандай адамның дұғасы да батасы айтады ғой. Анасының көз жасы, мысалы менің осы көз жасым сол перизаттың намазын сол Құдай деген сол бетінен сүйіп алады дейсіз. Менің еңіреп жылап отыр, мысалы оңай емес қой. Мысалы қандай қылып өсірген қызымыз ғой. Мысалы не ішем, не кием деген жоқ. Мысалы біз сол перизаттың кезінде, мен мысалы перизат қазір 30-ға келіп қалды. Біздер деген өте бейнет сол уақытта бейнетте болдық. Ішер асқа киер киімге жарымай, мысалы жанымыз мұрнымыздың ұшында мына осы күнде осы Қарақыста Ақтөбенің қысы қайтар рахмет айта береміз. Ол біздер отырып алып те әкімдерді қоймайтын ғой, бірақ мен көрген кездегі әкімдер вообще Мусиндер болды. Ана Мусин деген болды, оңбаған жігіт болды, бір Әчкарик Архмет деген жігіт болды біздің кезімізде. Құдайдың 19 автобусы ешкімге керек болған жоқ, біледі ғой, осы жерде отырған адамдар осы 19 деген түсіп қалады, уақытпен жүреді, сағат 8-ден кейін 19 вообще жүрмейді. Өлейін деп Алия базарында жұмыртқа сатты, мен әлі есімде. Сонда деген түсіп қаламыз әрі қарай. Ана өзің есепте Ақжармен екі ортаның мысалы бір 5 километрдей бар шығар, ар жағы үшеу деген қалың боран болады. Ана күттей көпір болды, мүжіре қазір нән көпір мысықтай. Содан өтеміз әрі қарай. Жаяу жүреміз.
кейде борап тастайды, үйге жетіп осы перизаттар кішкентай сонда тамағымызды арқалап күлпаш жақтан күйнада дағыз күйна түсірсе деген аянышты ғой өміріміз. Сонда өзің өлейін деп базардан қақшиып тұрып үйге жете алмай қасқа, екі ортаға жете алмай қасқа боласың ғой. Өлейін деп анау 8-де шықтың, сағат 11-де ме үйіңе әрең жетесің. Үйіңе барсаң үйің қара суық мұздай дұрыс отында жоқ, көмір алатын ақшамыз жоқ, тонлап ана әркімнен шабашқы қылып заводтан неден тығып әкеп сатады. Качегар ана қалаудың бірдеңесі болды сол кезде. Енді ақша керек, бәрі күтте көмір әкеп сатты, соны аламыз. 2-3 теңгеден бәрі есімде. Соған отын ақ білеміз, таудың талдарды. Сонымен үйде жылтып от жағамыз, алма кезек екеуміз қожайын жағат, баланы алып қалады ол. Соған қайттан таң атпай шығып кетеміз ғана 2 ортаға жету үшін. Таңғы 6-та қайттан, сонда ұйықтап та қалып қылмайды, бір 2-3 сағат ұйықтасақ ұйықтаймыз, ұйықтамасақ мына бала жылайды, өйтеді бейді. Сондай бейнет көрдік қой, өміріміздің бәрі бейнеттен тұрды ғой тек. Соның бәрін көріп өсті ғой пикоштар. Мысалы бір жағы көмектесетін ешкіміміз де болған жоқ. Кімнен сұрайсың, өздері жармай отқанда. Соның бәрін көріп отырып, енді қызық көріп атық шалымыз екеуміз кеше. Шүкіріміз деп қай күні осының үйіне барып шүкіршілік еттік. Ана немереміз ойнап жатыр екен, андай Ердоған екеуміз бір-бірімізге қарап, әйтеу көзіміз жасаурап қарап қоямыз, мә шын ба, түс көріп атқан жоқпыз ба деп. Соны бүгін еңіреп отыр қой, не пайда одан? Жүрегіміз орнына тұрмағасын. Мысалы, сол перизатқа деген не намаз керек? Мысалы, менің көз жасым осындай қылып еңіреткенше бір құрсын бет-ауыз жылтырғыз бір жақсы жігітке тездетіп күйеуге шығып алып, мысалы, бізді елге күлкі қылмаса да болады ғой. Сол не керек оған? Мысалы, ерсін не керек? Қадірін білмегеннен болды ғой. Заң жүзінде айырып кеткен білмейді өзді. Болды, ондай еркекті сыйламайды, ол керек емес. Адам деген ұят қой. Мысалы, өзіңді, мысалы, арың, намысың болу керек қой. Мысалы, өзіңді сыйламаған адамға қайта-қайта жүгіре беріп не керек? Адам деген өзін сыйлата білу керек қой. Мөлдірлер деген кеше молодец, мықты қыз екен, мөлдірге риза болдым. Кімнің келіншегі Қабатов деген ит болып қалды ғой қазір, 2 аяқты. Мысалы, жиіркенішті ана қарағанда баяғыдай Қабатовты күшті қарайтын ғой қазір. Қаралай жиіркенем ана жігітті көрсемше біртүрлі жүйрік құсап көрінеді. Оның қасында мөлдір жарқырап тұрып, көзі мұңға толып тұр ғой. Мысалы, қарасаң әнді тыңдағанда намысы бар, арлығы зор, іші күйіп, көзі мұңға толып тұрып тыңдап отырғанда әндерін көзінен көрініп тұрады ғой адамның. Білдіртпейді, сонда ағысқа қарсы жүзіп жатқан бала ғой. Мысалы, солай ағысқа қарсы жүзіп, оның қасында перизаттың қандай поддержкасы бар. Мысалы, оның әке-шешесі қайтыс болған бала ғой. Мысалы, қайта халық қолдап, біздер қолдап, азаматпыз ғой. Мысалы, азаматтың орнында жүрген әйелдеріміз ұят қой. Мысалы, бәрімізді қыз ұл ұстап отыр, қандай анамыз ғой, ұят қой деп қолдадық қой. Сол мөлдір ұят болар деп. Сол мысалға қазақшасы ұят. Пикоштардікі әпейді қыз бала ғой. Мысалы, намаз не керек құрсын, перизатқа қарап қалмаған шығар намаз. Мысалы, қазақшасы перизатқа қарап қалған намаз жоқ қой құрсын. Бір имамның әйелі емес, бір әке-шешесі діни жолда жүрген жоқ. Мысалы, әлі тиіп атқан байың ол, бір байың күйеуге шығып, ол күйеуің сондай адам болса да арманың жоқ. Перизатқа мысалы не намаз керек құрсын, нәп-нән қыз мысалы жарқырап жүруге болады ғой. Жас қой енді, болады ғой. Анау-мынау күйеуің жоқ әйелге жарасады ғой құрсын. Анау-мынау бір нең бұлар ешқандай құдай да саған ренжімейді. Қыз бала болып ар ұятыңмен күйеуге шыққаннан кейін сенің қадірің болмас, қадіріңді білмеген ауыртпалығың сол ерсін көтереді ғой. Ертең құдайдың алдына барғанда жауап береді ғой ерсінді. Біреудің қызын намысымен, арымен мысалы алып шешесі екеуі отырып алып, мысалы болмаса солар адам өлтірген ештеңе жоқ қой. Шешесінің ақылы аз тайыз кісі ғой енді. Мысалы тайыз емес әйел болса құрсын онан да зорын адам болып алып отыр ғой қазір. Небір мықты енелер. Мысалы одан да көтере алмайтын жүкті көтеріп жатыр. Мысалы қаншама мына жерде аналарымыз бізге келеді ғой. Мысалы келіндері деген сойқан тек, үйін бәрі қырып жойып, боғауыз айтып, сабап шаштарынан сүйреп енелер мысалы. Сондай келіндерді де білдіртпей бала шағам немерем үшін деп мысалы көз жасы көл болып шыдап отыр ғой қанша аналарымыз. Бейнетін көріп, бірақ та мысалы мен өз басым мысалы келінді өте қатты құрметтеймін. Қасына көмекші алып, нянка алып, мысалы өте қатты құрметтеймін. Денсаулығын қарасып, көңіліне қарап, мысалы ол әркім сыйлағанның құлы ғой.
сосын да ақылай бізді, конечно, ол анасындай көріп құрметтейді. Әркім адамның жүрегі, ол Перизаттың да жүрегі шаралы ғой. Қайдан барып жанына жай таба алмай жүрген бала ғой енді ол. Жанын жай таба алмай тұр ғой, көрдің бе? Біресе намазға жүгіріп жанын жай таба алмайды. Я бір дұрыс азамат жолғама деп жүгірді былай да былай. Мыналар деген жан жақтан оқып дуалап деп үйіне кету керек қой. Кеткен еркек сүмеңдеп келе бермеу керек қой. Бір қызына керемет бірдеңе істеп жатқан жының біткі бір аяқ қисайып алып келе береді, ұмыта алмайды ғой. Сосын ол қиын ғой ол. Бисмилля рахман рахим. Әуел алла. Киелі Маңғыстауда пір бекет, Бештамақта ересет, әулие Назарал, сынықшы біртай 362 әулие. Ең бірінші денсаулық берсін Алла тағала, баламен сынамасын, қызымыздың маңдай ашылсын, қыздарының жыламайтын жерге барып бағы ашылсын. Ұлдарымызды ұяға, қыздарымызды қияға қондырайық, босағамыздан адал келін аттасын. Ауыр батқандар қара судың өзі ем болып жазылып кетсін. Мына келіп атқан жаңа апта айдың басы жақсылығымен кірсін. Бәрімізге Алла тағала береке кіргізсін. Қазір денсаулық берсін үйімізге. Адал нан жегізсін, жолы болмай жүргеннің жолы ашылсын, бағы болмай жүргеннің бағы ашылсын. Бітпей тұрған бүкіл шаруаларың бітіп кетсін. Құжаттарының мәселе шешілсін, саталмай атқан үйің өтсін, саталмай атқан көлігің өтсін. Жоғалған малың табылсын, малың қымбат баға өтіп кетіп балаларың ырсын, еспе берекесі кірсін. Ажырасып жүріп жолы болмай жүргендер жақсы бір адал адам жолықсын. Сапарда жүргендер сапарымыз сәтті болсын, жол апатынан сақта, от апатынан сақта, су апатынан сақта, мезгілсіз ажалдан сақта. Алла тағала екі дүние бақытын берсін. Бұл уақытша өмір жолымыздан қатыгез, жаман, көргенсіз адамдарды аулаққа кетір. Бойымызды, бала шағамыз, шаңырағымыз дуа сиқырдан тазала. Жаман адамдардың Алла тағала тәубесіне келтір. Аулаққа кетсін, аулаққа кетсін. Баршаңыздың үйлеріңізден жаман көре алмайтын пиғылы арамза адамдар жолдарынан кетсін жандарым. Құдай сондайдан сақтасын. Түзелсін о бәлелер. Шын шайтанның азғыруымен жүрген албасты адамдар түзелсін. Түзелмесе аулаққа кетсін. Бәрімізге Алла береке берсін. Бала шағамыз тіл көзден сақтасын. Жұмысы жоқ адам болса жұмысқа тұрып кетсін аяқ астынан. Лауазымың өссін, саудаңның берекесін берсін. Кәсібіңе мол табыс неспе берсін. Алла тағала немере сұрағанға немере, бала сұрағанға бала берсін. Ұл бала сұрап отқандарға ұл, қыз сұрағанға қыз. Жиенді болыңдар. Аумин. Өтпей тұрған үйің өтіп кетсін. Балаларыңа Алла сана берсін. Алла имандылық берсін, бірақ имандылық біздің салт дәстүрімізді алмасын, ана тілімізді алмасын, ата баба әруағымызға тіл тигізбесін. Жағы қарсы қырбақа бестер, мына жаман адамдардың жолы қарсысын, дінді сылтау қылып елімізге қол салып, ауыз салып атқан әдебиетімізге бүкіл байлығымыз рухани. Солардың жолы кесілсін, Құдайым. Намазы үлкен кісілер оқысын тек. Құдай бір аяғы көрде, бір аяғы жерде Құдайдың адамдар оқысын. Қалған жастарға Алла тауфиқ бер. Жастарымыз еңбекқор, білімді болсын, ғылым, білім, медицина саласында жетістікке жетсін. Халық байысын, қымбатшылық тоқтасын. Еліміз аман болсын, бейбітшілік заман болсын, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын. Халықтың мына қиындықтан шығатын жақсы жолдар ашылсын. Дүние жүзінде болып атқан соғыс тоқтасын. Дүние жүзінде үлкен ауру келатыр деп жатыр. Сол аурудан еліміз, халқымыз, бәрі жұртымыз аман болсын. Сол аурудың емі табылып тоқтасын сол жерден. Елге, дүниеге шаппасын. Құдай бәле жәледен аулақ болыңдар. Алла тағала бүгінгі батамызға қабылдық бер. Түрмедегілер азат болсын. Азаматтық борышын өтеп атқан балаларың аман есен келсін. Өтпей тұрған көлігің, машинаң өтіп кетсін. Кредиттеріңнен аман есен құтыл. Биылдан қалмай баспаналы бол. Аумин. 3 тілек айтыңдар деп жатыр. Аумин. Мә күшті түсіп жатыр.
Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. Әуелі Алла. Бүгін арнайы бата осы жетіге берілді. Осы жетіден аман болайық. Мүмкін ертең жағдайым келіп шаршамасам ертең де берем. Ата жолына деп салған ақтығымыз, берген садақамыз өзімізге 1000 есе болып қайтсын. Әрқайсымыздың жайған қолымызды кері қайтармасын. Аумин. Аллаху акбар. Күшті болады. Ертең де бейгеден бана бірдеңе түн дейді ғой, қадірлі. Сол күнге де батаға қатсайық, сосын амандық болса бәрі жақсы болады. Сапарда жүрмін, аурудан сақтануға ертең баталайық. Мына бәле келатыр деп жатыр ғой. Давай, бірақ болмайды деп жатыр ғой, аталарым жақсы болады шығармыз.